Assalomu alaykum, efirde xabar 24 arnasining kezekti jaŋalıqtari, studiyada jumıs isteyitin Azamat Abilxayır, sulduvdarmada Janbota Sersenbayeva. Aldımen aŋdaqpanı köremiz. Qazaq-Özbek şegarası toliq şegendeled. Taşkentte qos eldin prezidenttere maŋızdı quşatqa qol qoydı. ArcelorMittal Temirtau kompaniyası qomaqta aypul arqalı kasiborun başçılığı salıq zaŋın belçeden basqan. Жабылған іс қайта ашылама, бас прокуратура атышулы челық ісін қайта қарауға дайын. Бүгін Қазақстан мен Өзбекстан одақтас мемлекет атанды. Бұл бір. Екіншіден ағайынды елдер арасындағы шекара толық шегенделді. Президенттер Ташкенде тиісті шарттарға қол қойды. Сосын мұны тарихи күн деді. Жалпы қазақ пен өзбектің қатынасы енді қарқын алады. Екі жақта да бірлескен кәсіпорындар құрылады. Соның бірі Қарағандының Саран қаласында салынады. Зауытта газ плитасы, ауа сорғыш құрылғы, шағын пеш, кір жуатын машина, теледидар секілді жылына 1 миллион тұрмыстық техника шығарылады. Кәсіпорын 2025 жылы іске қосылады. Екіншісі Шымкентте бой көтереді. Жаңа кәсіпорында инфузиялық ерітінді әзірленеді. Ал Қостанайда Шевролет көліктерін шығаратын зауыт салынады. Өзбекстанның Науаи облысында минералды тыңайтқыштар өндірісі, Ташкент облысында логистикалық орталық пен Ташкент қаласында тұрғын үй және коммерциялық нысандар бой көтереді. Қасым Жомарт Тоқаев пен Шавкат Мирзиёев бірлескен жобалардың табысты жүзеге асуына тілектестік білдіріп, құрылысты салтанатты түрде бастап берді. Уважаемые участники церемонии, разрешите пригласить президента Республики Узбекистан Шавката Миромоновича Мирзиёева и президента Республики Казахстан Касым-Жомарта Кемелевича Токаева нажатием символической кнопки дать старт строительству совместных объектов. Бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев Ташкент қаласында орналасқан Төлебей кесенесіне барып зиярат еткен болатын. Бұл жерде Қазақтың бір туар перзенті Төлебей жерленген. Сәулет кешені 15-ші ғасырдың бірінші жартысында салынған, ол қала тұрғындары мен қонақтары арасында ең танымал орындардың бірі. Өзгеде ақпарат, сенат депутаттары Каспий итбалығы популяциясының тағдырына алаңдаулы. Осыған байланысты аграрлық мәселелер, табиғатты пайдалану және ауылдық аумақтарды дамыту комитетінің өкілдері көл аумағында трансшекаралық қорық ашуды ұсынды. Аква өсіру туралы заң жобасын қабылдап, балық шаруашылығының заңнамалық базасын жетілдіру керек. Су және жер кодекстеріне өзгертулер мен түзетулер енгізу арқылы ғана сала дамиды, деді сенаторлар депутат Дүйсенғазы Мусин. Осы ретте 2030 жылға дейін есептелген салалық бағдарламаға сәйкес балықты ішкі тұтыну деңгейін 134 мың тоннаға ұлғайту, ал импорт көлемін 25 мың тоннаға дейін азайту жұмыстары жоспарланып отырғанын айтты. Каспий теңізінде ғылыми зерттеу жұмыстарын толыққанды жүргізу үшін орталықты теңіз кемесімен қамтамасыз ету қажет. Бұдан бөлек жануарлар дүниесін қорғау, өсімін молайту және пайдалану туралы Қазақстан Республикасы заңы нормаларына сәйкес тәжірибелік балық өсіру шаруашылықтарын, осы мақсаттағы су айдындарын мемлекеттік және оларға теңестірілген ғылыми ұйымдарға конкурстан тыс бекіту мүмкіндігін қарастыру керек деп есептейміз. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі балаларға зиян келтіретін сайттардың қара тізімін әзірледі. Бұл туралы бүгін ведомство өкілдері орталық коммуникациялар алаңында хабарлады. Биылдың өзінде мамандар желіде мониторинг жүргізіп, бұғаттауға ұсынылған 16 сайтты анықтады. Бұл шаралар жастар мен балалар арасында интернетке тәуелділік және құмар ойындарының алдын алу әлеуметтік жобасы аясында атқарылды. Жастардың санасына ұлайтын есірткі, психотроп заттарды, порнография, қатыгездік мен суицидті насихаттау, балаларға зорлық-зомбылық қатысты контентті бұғаттауға және оны шектеуге біраз жұмыс өткізілді. Тек қана осы 22 жылдың ішінде 6000-ға жуық материалдар анықталды, соны көбісі бұғатталып, немесе шектелді. Сондай-ақ министрлік президент ұсынған ұлттық қор балаларға жобасын жүзеге асыруға атсалыспақ. Қазір ведомство өкілдері басқа мемлекеттік органдармен бірлесіп, бұл бағдарламаны іске асыру тетіктерін әзірлеп жатыр. Қаңтардың бірінде халық арасында балалардың шоттарына ақша салу процесі жайлы ақпараттандыру басталады.
Өзгеде ақпарат, Алматының патрульдік полицейлері ірі есірткі сатушыны ұстады. Күдікті Ақсай ықшамауданындағы тұрғын үйлердің ауласында Боран патрульдік экипажын көрген бетте тұраға шыққан. Тәртіп сақшылары оны дереу қолға түсірді. Ол өзімен бірге есірткі ұстап жүрген мойындады. Әуезов аудандық полиция бөлімінің тергеуі. Жедел тобы ұсталған азаматты жеке тінту барысында 19 зат салынған 80 дана түйіншек тәркіледі. Күдікті мұны синтетикалық есірткі екендігін айтты. Сондай-ақ ол қаланың әр түрлі нүктелеріне басқа да шөптен жасалған улы заттарды таратушы екеніне жайып салды. Қазір уақытта тәркіленген заттарға сот химиялық сараптама тағайындады. Жедел бөлімшелер қалаға есірткінің жеткізілу арнасын және таралу аумағын анықтап жатыр. Бас прокуратура өмір бойына бас бостандығынан айырылған Владислав Чалықтың ісін қайта қарауға дайын. Осыдан бірнеше күн бұрын бұқаралық ақпарат құралдарында сотталған азамат қайғылы оқиғаның толық көрінісін ашуға ниетті екені айтылып, тергеуді қайта жүргізуді сұрағаны жайлы ақпарат шыққан еді. Енді құзырлы орган өтініш түскен растап, тергеуді қайта жүргізуге дайын екен мәлімдеді. Естеріңізге сала кетейік, Владислав Чалых осыдан 10 жыл бұрынғы Архангерген шекара бекетінде 15 адамды өлтірген үшін кінәлі деп танылып, өмір бойына бас бостандығынан айырылды. Изучим дополнительно, потому что дело 10-летней давности и... Өтініш бас прокуратураға келіп түсті. Оны қосымша зерделейміз, өйткені бұл іске 10 жыл уақыт өтті. Қажеттілік болса қайта тергеледі. Ал одан кейін не болар анықталады. Елдегі ең ірі металлургиялық комбинат ArcelorMittal Теміртауға салық заңдарын елемеген үшін 1 миллиард 300 миллион теңге айыппұл салынды. Комбинат өкілдері 2017 жылы корпоративтік табыс салығы бойынша нақты есептелген салықтан авансық төлемдер сомасын қасақана төмендеткен. Осы істі мұқият зерттеген Қарағанды облысы мемлекеттік кірістер департаменті өкілдері әкімшілік хаттама толтырып оны сотқа жолдаған. Күні кеше облыстық сотта аталған іске қатысты тыңдалым өтті. Еске салсақ, бұған дейін де экологиялық заңнамаларды бұзған үшін ArcelorMittal Теміртауға 6 миллиард теңгеге жуық айыппұл салынған болатын. Установлено занижение суммы авансовых платежей. Авансовых төлемдер сомасын төмендетуді Қарағанды облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаменті ArcelorMittal Теміртау акционерлік қоғам әрі салық төлеушілерге қатысты жүргізіп жатқан салықтық тексеру кезінде анықтады. Осы жылдың 21 желтоқсанында ArcelorMittal-дың апелляциялық шағымына байланысты облыстық сотта тыңдалым өткен. Істі қараған судья мемлекеттік кірістер департаменті өкілдерінің дәлелдерін дәйекті екенін ескеріп, айыппұл салды. Жаһаннан бірер ақпар, әлем елдері қымбатшылықпен қанша күрессе де инфляция ырыққа көнер емес. Мәселен, Германияда өткен айда оның мөлшері сәл бәсеңдегенімен әлі де жоғары деңгейге қалып отыр. Корея экономикасы болса құлдырау алдында тұр. Британияда мамандар энергоресурстарының құны шарықтап кеткендіктен инфляция жоғары болып қала беруі мүмкін дейді. Еуропаның ең ірі экономикасы Германияда инфляция кейінгі 2 айда 10%-дан асты. Бұл осы елдегі соңғы 70 жылдағы ең жоғарғы көрсеткіш. Оның шарықтауына энергоресурстар құнының жоғары болуы себеп. Салдарынан азық-түлік бағасы да аспандап тұр. Қымбатшылықтан тұрғындардың кірісі азайған. Сауалнамаға қарағанда соңғы айларда тұтынушылардың 23% азық-түлік сатып алуға қаржы жетпей қиналған. Биыл тұтынушылар үшін ауыр жыл болды. Оған Украинадағы қарулы қақтығыс, коронавирус індеті сияқты әлі жалғасып келе жатқан дағдарыстар себеп. Мұның бәрі халықтың әл-ауқатын нашарлатып, сатып алу қабілетін төмендетіп жіберді. Жапонияда да инфляция шарықтап тұр. Күншығыс елінде биыл азық-түлік тауарлары ырыққа көнбей, қымбатшылық осыдан 40 жыл бұрынғы деңгейге жетті. Мысалы, азық-түлік бағалары 6%-ға дейін көтерілді. Сарапшылар елде инфляцияның шарықтауын мұнай бағасының қымбаттауымен байланыстырып отыр. Ресми дерекке қарағанда, бұл елде энергоресурстардың құны 15%-ға артқан. Ал оңтүстік Корея елінің орталық банкі ел экономикасы құлдырау алдында деп жариялады. Мамандардың пікірінше, бағалардың өсуінен келер жылдың бірінші жартысы халыққа ауыр соқпақ. Мәліметке қарағанда бұл елде инфляция 5,1%-ға өсіп, 2018 жылғы әлемдік қаржы дағдарысы кезіндегі деңгейден асып түскен. Сарапшылар бағалар тек келер жылдың 2-тоқсаннан бастап төмендейді деп болжап отыр.
Ұлыбританияда бағалардың өсуі біршама саябырлағанмен, инфляция мөлшері әлі 10%-дан төмендемей тұр. Әсіресе газ тапшылығынан энергия құны күрт қымбаттап кетті. Мұны қарапайым халықтың қалтасы көтере бермейді. Шикізаттардың өсуінен ел экономикасы келер жылы 0,4%-ке құлдырайды деген болжам бар. Осының кесірінен өндіріс көлемі азайып, бизнеске құйылатын инвестиция төмендеуі мүмкін дейді мамандар. Ал Қытайда керісінше экономикалық белсенділік артып келеді. Індетке қарсы шектеулердің тоқтатылуы өнеркәсіптік өндірістің жұмысына оң әсер етіп, сұраныс көлемі артқан. Билік келер жылы экономиканы қолдауға бағытталған шараларды ұлғайтуға ниетті. Испанияда 700 мыңға жуық тұрғын парламент ғимаратының алдына жиылды. Олар елдегі мигранттарды заңдастыру сұрайды. Халықтық заң шығару бастамасы құқығын пайдаланған жалпақ жұрт депутаттарға 700 мың қол қойылған қолдау петициясын ұсынды. Елде тұрып жатқан заңсыз көшіп келген жандарда олар қолдайды. 900-ден астам ұжым мен үкіметтік емес ұйымдар мигранттардың жұмысқа орналасуын және медициналық көмекке қол жеткізу құқығын алу үшін заңды мәртебе беруді талап етіп отыр. Енді қолтаңбаларды комиссия тексеріп, 6 ай ішінде парламент бастаманы талқылауға алуы тиіс. Үндістанда ата-аналар бірнеше күнге созылған түтінге шағымданды. Лас ауа балалар арасында ентігу, демікпе ауруларын тудырады дейді олар. Бірақ мектептерде оқу процесі тоқтатылған жоқ, сол себепті оқушылар сабаққа бетперде киіп қатысуға мәжбүр. Ал ата-аналардың айтуынша, үкімет жағдайды түзету үшін жеткілікті шаралар қабылдап жатқан жоқ. Еске салсақ, Нью-Дели мен Үндістанның солтүстігіндегі өзге де қалаларда жыл сайын қыста дәл осындай түтін басады. Миллиондаған тұрғындар жөтеліп, науқастар саны артады. Жол-көлік апаттары көбейеді. Ластануды бақылау жөніндегі орталық кеңестің мәліметі бойынша 200 миллион халқы бар Нью-Делидегі ауа сапасы өте нашар. Астана мен Лондон саяси және сауда экономикалық салалардағы ынтымақтастықты одан әрі нығайта бермек. Бұл туралы Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді британиялық әріптесімен бірге қабылдаған бірлескен мәлімдемесінде айтты. Тұманда Альбиондағы тілшіміз Қалымжан Қараманұлы сабақтасын. Қазақстан және Ұлыбритания арасындағы стратегиялық диалог 9 жыл бұрын құрылған. Ол екі жақты әрі көп жақты ынтымақтастықтың өзекті мәселелерін, сондай-ақ жаңа бағыттарын айқындайды. Жеке кездесу кезінде сыртқы саяси ведомстволардың басшылары Мұхтар Тілеуберді және Джеймс Клеверли өзара қызығушылық тудыратын өңірлік, сондай-ақ халықаралық мәселелер бойынша пікір алмасты. Біз мына экономикалық жағынан ең біріншіден сауда, екіншіден инвестициялар тарту мәселелерін талқыладық. Қазір екі жақты саудамыз жылдан жылға өсуде. Сонымен қатар Ұлыбританияның компаниялары біздің экономикаға 20 миллиард ақш доллардан астам инвестицияларды салды. Ұлыбритания соңғы 30 жыл ішінде Қазақстандағы жетекші инвесторлардың біріне айналды. Елімізде бүгінде 600-ден астам британ компаниясы тіркелген. Сапар барысында қазақстандық делегация солардың бірқатарының басшыларымен кездесті. Тараптар минералды ресурстарды барлау және өндіру, мұнай экспортын әртараптандыру, жасыл энергетиканы дамыту, сондай-ақ Қазақстанда тұщыландыру және су тазарту құрылыстарын салу мәселелерін талқылады. Бүгін біз Маңғыстау облысында су тұщыландыру зауытын салу тақырыбын талқыладық. Өңірде көп уақыттан бері тіршілік көздің тапшылығы сезілуде. Бүгін бұл мәселені жедел шешу жолдарын түсіндірудің мүмкіндігі туды. Бұл жобамен айналысып жатқанымызға бір жылдан асты. Нәтижелі жұмыс атқарамыз деген сенімдеміз. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді, Ұлыбритания премьер-министрінің сауда өкілі баронесса Эмма Николсон мен Қазақ-британ қауымдастығының төрағасы Руперт Гудман мен және британиялық ресми топтардың өкілдерімен де кездесті. Ұлыбритания жұртшылығы Қазақстанда әділ мемлекет, әділ экономика және әділ қоғам құруға бағытталған саяси және әлеуметтік экономикалық реформаларға қолдау білдірді. Қазақ-британ қауымдастығында талқыға түсіп жүрген геосаясаттан бастап бизнес, ауыл шаруашылығы сияқты салалар туралы келелі әңгіме болды. Және біз кейбір ұтымды идеяларды жүзеге асырып, дамыта аламыз деп келістік.
Европалық қайта құру және даму банкінде өткен кездесуде Алматыдағы екінші жылу электр орталығын газдандыру, сондай-ақ үлкен Алматы айналма жолының құрылысы туралы сөз болды. Тараптар транзит көліктік әлеуетті, логистикалық маршруттарды, баламалы энергетиканы және қалалық инфрақұрылымды дамыту саласындағы ынтымақтастықты одан әрі кеңейту мәселесін талқылады. Қазақстан біздің банк белсенді әрекет ететін өте маңызды ел. Бұл жылы құйған инвестицияларымыздың көлемі шамамен 500 миллион евро көлемінде болып отыр. Алматыдағы стратегиялық жобамыз қалада көмір қышқыл газының шығарындыларын азайтып, ауаның тазаруына септігін тигізбек. Мұхтар Тілеуберді сондай-ақ Британ іскерлік қауымдастығының өкілдерімен кездесіп, Қазақстанда жүргізіліп жатқан саяси және экономикалық реформалар үдерістерін талқылады. Еліміздің шетелдік инвестициялар үшін тартымдылығын арттыру жолдарын және сауда-экономикалық ынтымақтастықтың келешегі кемел салаларын саралады. Біз қазір Азиялық даму банкінің қолдауымен Алматы қаласындағы ауаның сапасын жақсарту жобасын жүргізіп жатырмыз. Жалпы Қазақстан бойынша таза ауа, жасыл энергия және ақылды қалалар бағытында жұмыс істеуге қызығушылығымыз зор. Бұған қандай басымдықтар беріліп жатқаны туралы сұрақ қойып, тұшымды жауап ала алдым. Сапар барысында сауда-экономикалық, ғылыми-техникалық және мәдени ынтымақтастықты нығайту, әртүрлі алаңдарда парламентаралық әріптестікті дамыту мәселелері бойынша ортақ уағдаластыққа қол жеткізілді. Бұл жолы британиялық тараптың шақыруымен келген қазақстандық министр әріптесіне елімізге сапар жасауға ұсыныс білдірді. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін. Зекет және қайырымдылық қоры биыл ел үлесі пәтерге жобасы аясында баспанаға аса мұқтаж 114 отбасының үйлі болуына ықпал етті. Аталған игі іс бойынша осыған дейін 623 баспана кілті берілген екен. Бұл туралы бас имамдардың жылдық есеп беру жиынында айтылды. Бас мүфти Наурызбай Қажы Тағанұлы төралқа мәжілісінде 7 негізгі бағыт бойынша атқарылған жұмыстардың нәтижесін тыңдады. Елдің әр өңірінен келген бас имамдар биыл 400-ден астам игі іс-шара өткізілгенін айтты. Соның ішінде ел азаматтарын теріс ағымдардан сақтау, құтқару жұмыстары белсенді жүргізілген. Қазір бұл әлемде болып жатқан жағдайдың бірі, ол дін атын жамылған әртүрлі ағымдардың пайда болуы. Соның алдын алу үшін біз профилактикалық шараларды ұйымдастырамыз. Алдын ала ақпараттандырамыз елімізді, халқымызды осындай ақпараттардан сақ болыңыздар деп. Ал енді сондай ақпараттарға түсіп қалған, адасқан адамдармен жекелеген жұмыстар жасаймыз. Биылғы жалпы есептің қорытындысы 10 мыңға жуық жалпы жеке жалпы кездесулер өткен осы бағыт бойынша. Соның 1500-ға жоқ, нақты айтатын болсақ 1477 адам жалпы түзеліп райынан қайтқандар. Түркістан облысы Түлкібас ауданында қосалқы станция 5 жылдан бері іске қосылмай тұр. Алтын санды салуға қазынадан 500 миллиард теңге қаржы жұмсалды, бірақ күзететін жан болмағасын қымбат құрылғыларда тонап жатыр. Әріптесім Нұрсұлтан Мұхамеджан да куә болды. Абайыл ауылының маңындағы қосалқы станция құрылысына бюджеттен 552 миллион теңге бөлінген. Мердігерлер бұл қаражатқа электр қуатын тарататын қондырғылар орнатып, инженерлік инфрақұрылым жұмыстарын жүргізіп қойған. Бірақ шағын станция құрылғылары қолды болды. Тамақ өнеркәсібін қолдауға бағытталған жоба аяқсыз қалды. Яғни мына электростанция ондаған кәсіпкерлік нысанын жарықпен қамтамасыз етуі тиіс болған. Ал іс жүзінде трансформаторлар тоналып, жоғары кернеулі желілер ұстағанның қолында кетті. Индустриалды аймақ құруға 30 гектар жер телімі белгіленген. Бұл жобаға инвесторларды ерекше қызығушылық білдірген еді. Олар түрлі бизнес идеяларын ұсынып, кәсіпорын салуға ерекше ықылас танытыпты. Сәйкесінше ауыл тұрғындары үшін бос жұмыс орындары ашылуы керек еді. Үміттер ақталмады да, жаңа істейді деген жұмыс бастады, кәсіпорын ашады дегендердің бәрі әшейінде албасты жүз болып қалды ғой. Былай көзбей ұғып бастаған шығар, оны кім біледі оны? Бірақ шарт ортада қалғанда қадым-қадым бірдей налиды ғой. Ұрланды деген болды, иә. Ұсталыпты деді. Или ұсталған жоқ дедім, әйтеуір білмеймін. Біреу ұсталыпты деді, біреу әлі сол бойы жоқ болып кетті деді. Кейін ойбай жабылып қапты, самайтын болыпты деді. Полицейлер нысанның тоналуына қатысты қылмыстық іс қозғап, кейін қайта жаба салған. Өйткені сезіктілер табылмады дейді. 2017 жылы энергетика және коммуналды шаруашылық басқармасының тапсырысымен салынған нысан тоналғаннан кейін аудан теңгеріміне өткізілген. Қазір аудандық билік өкілдері электр станциясына келтірілген залал көлемін есептеп жатыр. Осы жерде жаңадан
жобалық сметалық құжаттама әзірлеп, дефекті акт әзірлеп, қазір таңда оны қайтадан құрылымдау үшін 39 миллион теңге бюджетке облыс энергия және энергетика басқармасына өтініш хат жазып қойды Түркістанның әкімі тарапынан. Алдағы уақытта шағын станция толық қалпына келтірілсе, индустриалды аймаққа кәсіпкерлерді тарту ісі қайта қолға алынады. Бірақ бұл жолы агроөнеркәсіптік кешен ретінде құрылады. Әзірге екі ірі жобаны жүзеге асыру ісі қолдау тауып отыр. Нұрсұлтан Мұхамеджан, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Қаңтар оқиғасы өңірлердегі геосаяси ахуал және ресейлік компанияларға салынған санкциялар Қазақстандағы инвестициялық ахуалға кері әсерін тигізбей қоймай. Десек те, Орталық Азиядағы шетелдік инвестициялардың 70%-ы бұрынғыша біздің елге тиесілі. Мәселен, биыл 6 айда көрсеткіш 28%-ке артып, 14,5 миллиард долларға жетті. Ал алдағы 7 жыл ішінде кемінде тағы 150 миллиард долларға тарту жоспарда бар. Ол үшін Сыртқы істер министрлігі Ресей мен Беларусь елдерінде кәсібін тоқтатқан 300 шетелдік компанияны Қазақстанға тартуды көздеп отыр. Бүгінгі таңда 21 компанияны елімізге қоныс аударды. Инвестициялық жобалардың көмегімен 130 мың жаңа жұмыс орны ашылуы мүмкін. Егер пул проект алатын болсақ, жаңағы мен айтқандай 935 проектсін. Егер осы жылдың проектілерін алатын болсақ, ең төмен көрсеткіш бізде қазір облыстарда, Абай облысында 2 жоба тіркелген. Және Жетісу облысында 2 жоба тіркелген. Осы жаңа облыстар болғаннан кейін бұл облыстар қысқарып қалды ғой. Енді осы жаңа облыстарда жобалардың саны әзірше төмен. Және инвесторлар үшін бұл жаңа облыстар әзірше түсініксіз болып келеді. Осы облыстармен жұмыс істеу керекпіз. Қарағандыдағы 12 мектепке жарылғыш зат қойылды деп, елді дүрліктірген қылмыскер іздестіріліп жатыр. Қаланың әр ауданында орналасқан білім ошақтарының электронды пошталарына бір уақытта хабарлама түскен. Тәртіп сақшылары оқушылар мен ұстаздарды эвакуациялап, ғимаратты түгел тексеріп шыққан. Алайда ештеңе табылмады. Енді жалған ақпарат таратқан азамат заң алдында жауап береді. Ал оқушылар мектебіне оралды. Аталған дерек бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 273-ші бабына сәйкес, яғни терроризм актісі туралы көрінеу жалған хабарлама тарату бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды. Қазіргі уақытта полиция қызметкерлерімен хабарламаны жіберген адамды анықтау бойынша кешенді іс-шаралар жүргізілуде. Өскеменде мүмкіндігі шектеулі азаматтар мен зейнеткерлерге үй жағдайында көмек көрсететін әлеуметтік қызметкерлердің саны артады. Қалада әлеуметтік көмек орталығы ашылады. Осылайша маман тапшылығы жойылып, қызмет көрсету сапасы жақсарады. Бүгінде шаһардағы бір әлеуметтік қызметкердің қамқорлығында 10 тұрғын бар. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Вот в своем доме, кто живет в частном доме, работать сложнее побольше. И снег чистим, воду носим, дрова, уголь заносим. Әлеуметтік қызметкерлердің дені әйелдер, олар қысы-жазы зейнеткерлер мен мүгедектерге барынша көмек көрсетіп келеді. От та жағады, көмір де тасиды. Қажет болса, ауланың қарын да тазалап береді. Сол жандардың бірі Гүлнар Сейтқазина. Оның қамқорлығында көмекке зәру 11 азамат бар. Я одна, у меня вообще никого нет. Туыстарым жоқ, жалғызбын. Әлеуметтік қызметкердің көмегіне жүгінуден басқа амалым жоқ. Өз үйінде тұратын адамдарға да көмек көрсетеміз. Жұмысы кішкене қиынырақ болады. Шамамыз келгенше қарттарға көмек көрсетуге тырысамыз. Жалғызсырамасын, қиын болмасын ол істерге. Арнайы мамандар зейнеткерлер мен мүмкіндігі шектеулі азаматтардың үйлеріне аптасына кем дегенде 2 рет келеді. Соңғы кездері әлеуметтік қорғау бөліміне түсетін өтініштер көбейе түскен. Әлеуметтік қызметкерлер жұмыс жүктемесінің артуына шағымданбайды. Себебі әр адамға бауыр басып қалған. На Новый год пойдем в кафе. Будем встречать Новый год. Десе де саладағы мәселелер біртіндеп шешіліп келеді. Мәселен, қызметкерлердің жалақысы 25%-ке өсті. Ал алдағы уақытта Өскеменде әлеуметтік көмек орталығы ашылмақ. Осылайша мамандардың нормадан артық жұмыс жүктемесі төмендемек. Мы обслуживаем почти весь город. Әлеуметтік қызметкерлердің жүктемесі ауыр. Келесі жылы мекемеміздегі жұмыскерлердің санын 110-ға жеткізбекпіз. Яғни, тағы бір бөлімше пайда болады. Осылайша артық жүктеме мәселесі шешіледі. Бүгінде үйлерінен шыға алмайтын мыңға жуық өскемендік көмекке зәру. Сондықтан келесі жылы қажетті әлеуметтік қызметке бөлінетін қаржы 400 миллион теңгеге артпақ. Ахмарал Есімханович, Слав Ветлугин және Дмитрий Пыхтин, Хабар 24, Өскемен.
Хабарымызды жалғастырамыз. Студенттерге қолдау жетіспейді. Оларға академиялық еркіндік беруіміз керек. Ғылым және жоғары білім вице-министрі Қуаныш Ерғалиев осылай деді. Академиялық адалдық лигасының жалпы отырысында білім жүйесіндегі өзекті мәселелер талқыланды. Мәселен, лига мүшелері 16 үздік университеттің студенттері мен оқытушылары арасында білім беруге қатысты арнайы сауалнама өткізген. Оған барлығы 30 000 респондент қатысса, олардың 80% білім беру саласына қанағаттанатын мәлімдеген. Мамандардың айтуынша, сұрақ-жауап беру арқылы елдегі білім беру сапасын анықтауға болады, сондай-ақ оны жетілдіруде осындай сауалнамалардың септігі мол. Кейбір халықаралық рейтингтер бар. Керек-керек емес дегенде сұрақтар туындайды ол Қазақстан үшін. Себебі Қазақстанның қазіргі негізгі бағыты ол өзінің біліміне акцент қою. Бірақ көбінесе бізде сол рейтинг үшін, яғни мына қалай деп айтсам болады, халықаралық көстіп басқа дейді, сол үшін көбінесе сол рейтинг үшін жұмыс істеп жатады да. Бірақ біздің ойымызша бірінші кезекте сапалы білімді, адалдыққа негізделген сапалы білімді қамтамасыз ету. Қызылорда облысының қоғамдық даму басқармасы жыл көлемінде 9 мыңға жуық шара өткізіп, 200 мыңнан астам адамды ортақ іске біріктірген. Бірқатар салалар бойынша алдыңғы қатарға шығып, жемісті жұмыс атқарып келеді. Мәселен, азаматтық қоғам белсенділерінің жетістіктері жылды қорытындылауға арналған Сыр қоғамы руханият бесік атты шарада паш етіліп, бірқатар саланы майталмандары марапат төрінен көрінді. Қоғам тынысын тамыршыдай тап басқанда ғана түрлі әлеуметтік саяси шиеленістердің алдын алуға болады. Ол үшін ауқымды сараптама, тиянақты талдау қажет. Бұл шаралар өңірде жүйелі жолын тапқан. Облыстағы қоғамдық даму басқармасының жылда ауыз толтырып айтарлықтай жетістіктермен қорытындылауы осы сөзіміздің айғағы деді облыс әкімінің орынбасары Нұрымбет Сақтағанов. Әлеуметтанушылар өңірде қолға алынған жаңа бастамаларға, өзекті түйткілдерге, қордаланған мәселелерге зерттеулерді ұдайы жүргізеді. Нәтижесінде облыс әкіміне 12 ұсыныс беріліп, тұрғындарға қолайлы орта қалыптастыру үшін құзырлы мекемелер бірқатар тиісті шаралар қабылдады. Биыл қоғамдық даму басқармасына 20 жыл. Салтанатты шарада қоғамдық саяси шараларда белсенді болған бірқатар азаматқа құрмет грамоталары мен алғыс хаттар табысталды. Сонымен қатар 27 аталым бойынша жыл үздіктеріне құрмет көрсетілді. Мысалы, осыдан 15 жыл бұрын ғана азамат қоғам институттары, оның ішінде мынау қоғамдық бірлестіктер, үкіметтік емес ұйымдардың саны небары 10-ға жуық болған. Қазір 1193, соның 500-ден аса ұйымдар белсенділік танытып отыр. Бүгін облыстың идеология саласында қызмет етіп жүрген ерекше форматта азды көпті сіңірген еңбегімізді бағалап, бізде марапат төрінен шығарып отыр. Салтанатты жиын одан әрі көңілді кешпен жалғасты. Түрлі ұйымдар мен бірлестіктің өкілдері өз өнерлерін ортаға салды. Нұрлан Жақыпбек, Нұржан Мұзаров, Шин Айтмұхамед, Байділдаев, Қызылорда облысы, Хабар 24. Сүйбір жұртшылығы Рождество мен жаңа жылды тойлауға дайын. Корея астанасының бас алаңында шамдар фестивалі басталды. Екі шара аясында ұйымдастырылған жәрмекеге 50-ге жуық қолөнершінің бұйымдары қойылған. Бұл жерге келушілер мерекенің басты нышаны салынан алатын 12 метрлік шыршаның жанында суретке түсе алады. Кейін ол Кванхва мұн алаңының маңдағы ғимараттарының қабырғаларында проекцияланады. Сеул шамдары фестивалі 31 желтоқсанға дейін жалғасады. Қадірлі көрермен, біздің әзірге айтарымыз осы. Аман сау болыңыздар.